Бір дәурен кемді күнге бозбалалық, Қартаймастай көрмелік ойланалық. Жастықта көкірек зор, уайым жоқ, Дейміз бе еш нәрседен құр қалалық? Бар ойы өлең айтып ән салалық, Біреуді қалжың қылып қолға алалық. Қыз да ұлға қырындап үйір болса, Көңіліне зор қуаныш бір баталық. Демеңдер, өнбес іске жұбаналық, Ақыл тапсақ, мал тапсақ қуаналық. Қызды сүйсең, бір-ақ сүй, таңдап тауып, Көрсе қызар, күнде асық диуаналық. Жастықта бір білгенің бір қаралық, Күлкі баққан бір көрер бейшаралық. Әуелі өнер ізделік қолдан келсе, Ең болмаса еңбекпен мал табалық. Той болса тон киелік, жүр баралық, Бірімізді біріміз аударалық. Ат арықтар, тон тозар, қадір кетер, Күлкіні онша күйлеп шуламалық. Уайым, ер қорғаны, есі барлық, Қиыны бұл дүниенің қолы тарлық. Эхе, эхеге елірме, боз балалар, Бұл бес күндік бір майдан ер сынарлық. Салынба қылсаң дағы сан құмарлық, Алдыңда уайым көп шошынарлық. Жарлылық, жалынышты жалтаң көздік, Сүйкімі, икемі жоқ шалдуарлық. Әсем салдық өлгенше кім қыларлық, Оған да мезгіл болар тоқталарлық. Ұрлық қылар, тентіреп тамақ асырар, Болмаған соң жұмыс қып мал табарлық. Басында әке айтпаса ақыл жарлық, Ағайын табылмаса ой саларлық. Қалжың басып, өткізген қайран дәурен, Түбінде тартқызбай ма ол бір зарлық. Осы елде бозбала жоқ сөзді ұғарлық, Үзілмес үмітпенен бос қуардық. Әйтеуір, ақсақалдар айтпады деп, Жүрмесін деп аз ғана сөз шығардық.